студенттер, бүгінгі сабағымыздың тақырыбы термодинамиканың бірінші сағын изопроцесстерде қолдану. Қарастыратын бірінші процесіміз изохоралық процесс. Изохоралық процессте көлем тұрақты, яғни газ көлемі өзгеріссіз қалады. Олай болатын болса, жұмыс атқарылмайды. Яғни А тең 0-ге, Q тең дельта О-ға. Q деп отқанымыз жылу мөлшері, дельта О деп отқанымыз ішкі энергия. А жұмыс. Енді ішкі энергияның өзгерісінің формуласы бір атом дейтел газ үшін ол 2-ден 3 М бөлінген үлкен М R көбейтілген дельта Т-ға. Енді осы изохоралық процесс кезіндегі, тұрақты көлем кезіндегі біз меншікті жылу сиымдылығын анықтайық. Ол меншікті жылу сиымдылығын біз кішкентай С әрпімен белгілейміз. Яғни ол Q бөлінген М көбейтілген дельта Т-ға. Енді мына жылу мөлшері Q-дің орнына, мына өрнектің оң жағындағы өрнекті апарып қоятын болсақ, бұл жерден бізге мынадай өрнек беріледі, шығады. Яғни СВ тең 2-ден 3 R бөлінген М-ға. Осы өрнекті пайдалана отырып, ескере отырып, біз осы тұрақты көлемдегі жылу мөлшерін мына өрнекпен өрнектейміз. QV тең SVM дельта Т-ға. Келесі процесс изобаралық процесс. Изобаралық процесс кезінде қысым тұрақты болады. Яғни изобаралық қыздырылу кезінде газға берілетін ішкі энергияны жылу мөлшері ішкі энергияны өзгертуге және де атқарылатын жұмыстың қосындысына тең болады, жұмсалады. Яғни ол деп отқанымыз Q тең болады дельта О қосылған А-ға. Енді осы жерден дельта О ішкі энергияның орнына мына өрнекті қоятын болсақ, және А жұмыстың орнына мына өрнекті қоятын болсақ, біз мынадай өрнек аламыз. 2-ден 5 М бөлінген үлкен М, R көбейтілген дельта Т. Біз бұл процессте, изобаралық процесс кезінде ішкі энергияның өзгерісін және жұмыспен қоса Менделеев-Клаперон теңдеуінің ескере отырып мына өрнекті алып отырмыз. Енді осы изобаралық процесс кезіндегі, яғни қысым тұрақты кездегі меншікті жылу сиымдылығын табатын болсақ, ол деп отырғанбыз Q бөлінген M бөлінген дельта Т, яғни Q-дің орнына мына өрнекті қою арқылы біз қысым тұрақты кездегі меншікті жылу сиымдылығын табамыз. Ол 2-ден 5 R бөлінген үлкен M-ға. Келесі процесс бізде изотермалық процесс. Изотермалық процесс кезінде температура тұрақты, яғни термодинамиканың бірінші заңының негізінде изотермалық процессте газға жұмсалған барлық жылу мөлшері газдың сыртқы күштерге қарсы істеген жұмысына тең болады, яғни Q тең А-ға, ал дельта У тең 0, яғни ішкі энергияның өзгерісі 0-ге тең болады.